Елордада өтіп жатқан саммиттен ұйымға мүше елдер үлкен үміт артып отыр. Себебі түрлі салаларды дамытуға бағытталған құжаттарға қол қойылды. Мәселен, өнеркәсіп индустриясы, логистика, сауда-саттық, денсаулық пен ғылымды дамытуға мүдделі елдер көп. Сондай-ақ мемлекеттер арасындағы саяси сенімді арттырып, қарым-қатынасты күшейтуге септігін тигізеді. Жалпы жетісулық азаматтар елордада өткен басқосуды жақсылыққа балап отыр. Себебі Шанхай ұйымынан көп үміт артады. Шанхай ынтымақтастық ұйымы біздің мемлекетте өтуі үлкен мән мағына жатыр. Себебі ұйымның құрамында 9 ел мүше. Астана қаласындағы саммитте 9 мемлекеттің басшылары қатысты. Онда 20-дан астам құжат қабылдау жоспарланып, соның ішінде ең маңыздысы Астана декларациясы болып отыр. Саммиттің біздің елде өтуі тарихта қалмақ.